Түн ортасында аспанға оқ атқан Тараз тұрғыны 7 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Әлеуметтік желіде тараған видеода оның той кортежі келе жатқанда аспанға бірнеше мәрте оқ атқанын көруге болады. Желі қолданушылары тәртіп бұзушының полиция қызметкері екенін жарыша жазды. Алайда департамент бұл ақпаратты жоққа шығарды. Оқ атқан адамның 28 жастағы қала тұрғыны екені анықталды. Ол уақытша жұмыссыз жүрген. Полиция департаментінің баспасөз қызметі мамандарының айтуынша, күдікті ішкі істер органдары жұмыс істемеген. Ал оқ атылған Сайга маркалы аңшы мылтығы заң жүзінде осы азаматтың атына тіркелген. Қазіргі уақытта қару тәркіленіп, сот баллистикалық сараптамасы тағайындалды. Күдікті сот шешімімен үй қамаққа алынды. Оның кінәсі дәлелденген жағдайда 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімде бас бостандығынан айыру түріндегі жаза қарастырылатынын хабарлаймыз.